Жупарбеков Дәулеттің қапиядағы қазасы туыстарын ғана емес, облыс тұрғындарында есеңгіретті. Сондықтан да болар жас курсантпен қоштасуға келгендердің қарасы қалың. Олар қайғыдан қан жұтқан атанаға қабырғасы, қайысқан туған туысқа көңіл айтып, марқұмды ақтық сапарға шығарып салды. Айта кетейік, Жупарбеков Дәулет Алматыда Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі академиясында екінші курста оқыды. Қақтығыс кезінде бүлікшілердің шабуылына қаймықпай қарсы тұрып, бас бұзарлардың қолынан қаза тапты. Халық қаһарманы Бақытжан Ертаев бұл қайғы бір ғана отбасы емес, халықтың қайғысы екенін жеткізді. Отан алдына ант алды. Отан үшін жан берем деді. Кімде кім біздің ел тыныштығын бұзса, кімде кім біздің сарбазға оқ атса, ол біздің бірінші жауымыз, олармен сөйлесу керек, оларды жою керек. Дәулет Жупарбеков 2002 жылы 1 желтоқсанда Сарағаш қаласында дүниеге келген. Отбасындағы екінші перзент. Марқұмның соңында арда заматтан қапияда көз жазып қалған атанасы, әпкесі және екінісі қалды. Айта кетсек, ел үшін шейіт болған батырдың ерлігі ескеріліп, президент жарлығымен қайтыс болғаннан кейін ол 3-ші дәрежелі айбын орденімен марапатталды. Оқта! Ат! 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 Қаруды! Бауға! Отан алдындағы борышына адал болып, ел тұтастығын сақтау жолында ерлікпен қаза тапқан жасұланның денесі өзінің туған жері Түркістан облысы Сарағаш ауданына жеткізіліп, жер қойнына тапсырылды. Қоғам тыныштығы, ел бір тұтастығы жолында батырлық танытқан Дәулет Бауыржанұлының есімі ел есінде мәңгі сақталады. Азиза Мадияр, Рауан Тастанбеков, Нарньюс.